Бәріне, бәріне, бәріне сәлем! Сендермен Санжар World и менің Майнкрафт, қазақша Майнкрафт деген видеом екі лайк жиналды. Және де бір Санжар ТВ деген менің аттас бауырым маған жазды: «Маған сен қандай программамен түсіріп жатқаның керек», – деді. Міне, көрсетейін ба или көрсетпей ақ қояйын. И қараңдар, так, мен түсіріп жатырмын и мен HyperCam 4 деген программамен түсіремін. Бұл программа өте популярный деп өткен видеода айтқан болатын Санжар да, Санжар Т, иә, оның аты сен, сенің де, менің де атым Санжар. И қара, бұл HyperCam 4 деген программа. Сен осыны осылай ашасың и мында звук жазылады. Мен, мысалы, сөйлеп тұрмын, иә. Мысалы, қара, сөйлемесем, жазылмайды, а қатты сөйлесем, мынау толып кетеді осылай, көрдің бе? Ақырын сөйлесем, осылай до конца жетпейді. И осылай последние записи деген, сен түсірсең, осы жаққа бәрі жиналады. Мен аламын да, бұны мында қоямын да, Ютубқа жібере саламын. Менің ойындарым осы, міне, музыка, фото, фото көп, Майнкрафт, міне, осындай. Менде Half Life бар, GTA San Andreas бар и все. И қараңдар, потом параметры осы, міне, тұр. Соған кіресіздер. Сол кезде осындай болады сіздерде видео. Видеода ештеңкеге тиіспейсіздер, жай ғана «окей» дейсіздер. Звук, звукта да ештеңкеге тиіспейсіңдер, «записывать звук», соны ғана басасыздар и все. Прочее, прочее де ештеңкеге тиіспейсіңдер, указатель мыши и все. Громкость, громкостьті 100-ге вообще қоймаңыздар, мынау қойылмайды екен ғой. Қойсаңыздар, мысалы, мен бүйтіп істеймін ғой, иә, мышкамен былай деген, мышканы басқан кезде ол қатты шығатын болады. Мен сол үшін нольға қойып қойдым. Мен істесем де, сіздерге естілетін шығар. И вид, видта бүкілі бар. Ой, кешіріңіздер, міне, вид, вид, міне, запись, пауза. Нам бір, бірді, яғни мұнда сіздерде может быть F9, F8 сондай тұруы мүмкін. Менде, мысалы, F5 тұрды. Сіз аласыз да, оны өшіресіздер де, бір деген санды қоя саласыздар. Остановка записиға нам екіге ала, бұда тоже F5 па, сондай тұрады. Менде F8 тұрды. И бұған екіні қоясыздар, мысалы. Ой, кешіріңіздер. И қараңыздар, мысалы, мысалы, сіздер түсіріп жатырсыздар да, и мен жаңағы Майнкрафт түсірдім ғой, иә, сол сияқты басқа мирға ауысасыздар. Сол кезде бірді баса саласыздар, стопқа қойылады, басқа мир создавать етесіздер. Қайттан бірді басасыздар, болды, сіз қайттан видеодасыз. И нам екі деген ол записьті тоқтатады. Екіні бассаңыз, запись тоқтап қалады осылай. Мысалы, стоп, мен бірақ стопты баспаймын. Мысалы, қараңыз, пауза, пауза, бірді бастым. Мен, мысалы, мында тұрмын, мышкам осы. И міне, и бәріне пока, друзья, пока, пока, покусики, ребят. Осылай түсіресіздер, ұқтыңыздар ма? Пока, пока.